саламатсыздар ма курметтүү студенттер, бүгүнкү дарс сабагыбыздын тагырыбы классикалык логика жана пролог тили. Жоспар боюнча караштырылатын сурактар тилдин негизги түшүнүктөрү жана логикалык багдарламалоо тилинде программалар куруудун негизги принциптери, декларативдүү жана процедуралык программанын семантикасы, статистикалык маалыматтар базасынын мисалын колдоно отуруп багдарламаны орундоо процесси. Пролог тили логикадагы бағдарламалау, логикалық программалаудағы ең танымал тілі. Тіл бірінші ретті предикаттарды есептеу теориясына және теоремаларды дәлелдеу әдістеріне негізделген есептеудің негізгі әдісі резолюция. Программалаудың декларативті стилін қолдайды. Бағдарламалар алгоритмді орындау бойынша нұсқаулықтар тізбегі түрінде бағдарламаны жазусыз проблемалық жағдайды дәл анықтайды, есепті тұжырымдау тұрғысынан құрастырылады. Прологтың шығу тарихы. Пролог тілінің дамуы 1970 жылы Алан Кольмере мен Филипп Руссель бастады. Олар берілген мәтін негізінде логикалық қорытынды жасай алатын тіл жасағысы келді. Пролог атауы логик бағдарламалау қысқаруынан алынған. Бұл тіл Марсельде 1972 жылы дамыған. Пролог алгоритмдерге емес, предикаттық логикаға негізделген бағдарламалау тілі. Егер тілдегі бағдарлама белгілі бір ретпен орындалатын нұсқаулар тізбегі болса, онда прологтағы бағдарлама тек тапсырманың сипаттамасын қамтиды. Ал пролог машина осы сипаттаманы басшылыққа ала отырып шешім іздейді. Мысалы, ат қадамымен шахмат тақтасын жабудың логикалық міндеті бар. Кез келген алгоритмдік тілде бұл мәселені шешу өте күрделі. Алгоритмдік құруды талап етеді. Прологта жылқы жүретін ережелерді сипаттау жеткілікті, содан кейін пролог шешімді өзі бастайды. Прологтағы алғашқы бағдарлама 1970 жылдың басында Францияда табиғи тілді түсіну жобасы аясында жазылды. Эдинбургтен келген Мартин ван Эмден 1976 жылы бірлесіп логикалық бағдарламалаудың мәтіндерін оқуға екі тәсілді ұсынды: процедуралық және декларативті. 1977 жылы Эдинбург университетінде Дэвид Орден және Фернандо Парейра DEC-10 компьютерлері үшін өте тиімді тілдік компилятор құрды. Прологтың көптеген кейінгі енгізулеріне арналған прототипі прологта жазылған. 1980 жылы Ұлыбританияда Кларк пен Майкейп жеке компьютерлерге арналған пролог нұсқасын жасады. 1981 жылы институттың жаңа буын компьютерлерін құру әдістерін әзірлеу жөніндегі жобасы басталды. 1996 жылы пролог тілінің ресми ISO стандарты жасалды. Ерекшеліктері: бағдарламашының мақсаты бағдарламалық жасақтаманың пәндік аймақты объектілері, олардың қасиеттері мен бір-бірімен қарым-қатынасы тұрғысынан шешілетін мәселенің пәндік аймағының фрагментінің логикалық моделін сипаттауға бағытталуы керек. Пролог деректерді сипаттайтын тіл және оларды өңдеу логикасы. Прологтағы бағдарлама классикалық мағынадағы емес болып табылады, өйткені онда операторлар, циклы операторлы және тағы басқа сияқты нақты басқару құрылымдары жоқ. Бірақ мәселені шешу тұрғысынан қарастырылатын пәндік аймақтың фрагментінің моделі болып табылады. Мәселені шешу компьютер тұрғысынан емес, шешілетін мәселенің пәндік аймағы тұрғысынан қазіргі кездегі объектіге бағытталған бағдарламалау негізінде жазылады. Пролог объектілер арасындағы қатынасты сипаттау үшін өте ыңғайлы. Пролог тілінің артықшылықтары: ол көбінесе өте күрделі сұраулар қолданылатын мәліметтер базасын басқару жүйелерін құру үшін қолданылады. Оларды прологқа жазу өте оңай. Прологта императивті тілдермен салыстырғанда өте жинақы, көптеген алгоритмдер сипатталған. Пролог бағдарлама әдетте жазу, түсіну және түзету өте оңай. Пролог дәстүрлі бағдарламалау тілдері жоқ, бірақ тетіктерге ие. Үлгімен салыстыру, іздеу және қайтару арқылы қорытынды жасайды. Деректерді прологта сақтау үшін массивтер емес тізімдер қолданылады. Тілде тағайындау және шартсыз ауысу операторлары, көрсеткіштер жоқ. Табиғи және жиі бағдарламалаудың жалғыз әдісі рекурсия. Прологтың негізгі қолдану облыстары: қолданбалы бағдарламалардың прототиптерін жылдам зерттелу, бір тілден басқа тілге автоматты түрде ауысу,
бар жүйелер үшін табиғи тілдік интерфейсті құру, теңдеулерді, дифференциалдарды және интеграциялауды шешу үшін таңбалық есептеулер, динамикалық реляциялық деректер қорын жоспарлау, эксперттік жүйелер және эксперттік жүйелердің қабықшалары, өндірістік процестерді автоматты басқару, теоремаларды автоматты түрде дәлелдеу, күнтізбені жартылай автоматты түрде құру, автоматты түрде жобалау жүйелері, бағдарламалық қамтамасыз ету білімінде базалау, деректер серверін ұйымдастыру, нақтырақ айтатын болса, бағдарламалаудың қандай да бір тілінде жазылған пайдаланушылық бағдарлама қатынайтын білім серверін ұйымдастыру. Программа пролог келесі салаларға арналмаған. Арифметикалық есептеулердің үлкен көлемі, драйверлерді жазу, тілдің артықшылықтары, декларативті және рәсімдік тәсілдің үйлесімі, бағдарламаның қарапайым және оңай түсінілетін мәтіндері, бағдарламалардың модификациясы және күйін келтіруді қамтамасыз ететін модульділіктің жоғары дәрежесі AEM-нің барлық түрлерінде аудармашыны іске асырудың тиімділігі. Прологтың диалектикасы. Бүгінгі күні прологтың көптеген түрлері бар. Ең танымалы олардың ішінде мынадай: турбопролог, микропролог, visual пролог тағысын тағы. Ресейде прологтың келесі нұсқалары жасалды: пролог D, акторный пролог, blind пролог. Логикалық бағдарламалау тұжырымдамасы. Логикалық бағдарламалау терминологиясы логикадан алынған. Логика адамның ойлау принциптерін біледі. Логикалық бағдарламалау информатикаға деген көзқарастардың бірі. Онда бірінші рет предикаттар логикасы жоғары деңгейдегі тіл ретінде қолданылады. Логикалық тәсілдің мәні бағдарлама ретінде машинаға алгоритм емес, аксиоматикалық жүйе түрінде пәндік аймақпен шешілетін мәселенің ресми сипаттамасы ұсынылатындығында. Логикалық бағдарламалау тұжырымдамасы. Пролог бұл объектілер мен олардың арасындағы қатынастар тұрғысынан көрсетілген есептерді шешуді қамтамасыз ететін бағдарламалау тілі. Пролог тілінде бағдарламалау келесі кезеңдерден тұрады. Нысандар мен олардың арасындағы қатынастар туралы кейбіл фактілерді жариялау, объектілер мен олардың арасындағы қатынастар туралы кейбір ережелерді анықтау, объектілер мен олардың арасында қатынастар туралы сұрақтарды тұжырымдау, бағдарлама фактілер, ережелер мен сұрақтар, кейде олар мақсат деп айтады, болуы мүмкін, ұсыныстардан тұрады. Білімді ұсынудың логикалық моделі, предикат логикасының синтаксисі, табиғи тілдегі ұсыныстар, машина әдемі, сәйкесінше предикат логикасының синтаксисі бойынша әдемі машина, қызыл раушан. Ол да солай жазылады, яғни предикат кіші әріптермен және оның аргументі жақшаның ішіне жазылады. Миша машинаны ұнатады, егер машина әдемі болса, ұнатады Миша машинаны, егер машина әдемі болса, деп солай жазылады. Білім базасы, яғни прологтағы фактілер нақты мәліметтермен қарапайым ақпаратты сипаттауға қызмет етеді, табиғи тіл қатынасы факт. Яғни мында бірнеше мысалдар келтірілген. Яғни Зина Вованың папасы, яғни ол предикат ана Зина Вова деп жазылады. Факт жазбасының форматы, яғни факт немесе предикат атауы, онан кейін жай жақшаның ішінде түрменен ажыратылған аргументтер келтіріледі. Прологтағы әрбір факт кейбір шынайы мәлімдеме ретінде түсіндіріледі. Предикаттар мен аргументтердің барлық атаулары кіші латын әрпінен басталу керек. Аргументтер бір-бірінен түр арқылы ажыратылады. Әрбір факт нүктемен аяқталуы керек. Аргументтер тиісті типтермен анықталады. Аргументтер саны мен қарым-қатынас түрі бағдарламашына мен анықталады және бағдарламаны орындау кезінде өзгермейді. Ереже. Прологтағы ережелер объектілер мен олардың арасындағы қатынастар туралы ең жалпы тұжырымдарды білдіреді. Ережелер қабылдау рәсімдерін сипаттау үшін қолданылады, шешімдер және деректерді өңдеу. Пролог ереже фразалық формаға ие. Яғни төмендегі қорытынды жасалынады. Қос нүкте, дефис, содан кейін шарт бір, тағы сол сияқты шарт N жазылады.
қорытынды, онан кейін қорытынды ереженің басы, оның тең болады ереженің атауы және жай жақшаның ішінде оның аргументтері келтіріледі. Немесе шарт тең болады шақыру, факт немесе қорытынды. Пролог егер болса типті тілдерге жатады, егер аталған шарттар оң жағында рас болса, қорытынды дұрыс болады. Ережелер бір фактіні басқа фактілерден және немесе қорытындыдан шығаруға мүмкіндік береді. Ереже дегеніміз, егер табылған тұжырымдардың немесе фактілердің біреуі немесе бірнешеуі дұрыс болса, оның шын екендігі белгілі. Яғни аргументтердің стандартты типтері, яғни бірінші бағанда мәліметтің типтері көрсетілген: символ, батын, нақты сан, бүтін сан, нақты сан, жол, символдық константа, файл. Және түйінді сөздер соған сәйкес: char, integer, real, string, symbol, file. Және мәндер диапазоны мысалдары келтірілген. Мақсат. Прологтағы сұрақтары білім базасына қарапайым немесе күрделі сұрауларды жазу үшін қолданылады. Білім базасына сұрақтар, сұраныстарына жауаптар yes немесе no, логикалық мәндері немесе сұранысқа жауап береді нақты мәліметтер тізімі болуы мүмкін. Сұраулардың көмегімен сіз қандай мәліметтер шынайы екендігі туралы мәліметтер базасынан сұрай аласыз. Сұрау мақсат goal деп аталады. Қарапайым мақсат, яғни goal, қызметші сөзі, онан кейін факт атауы немесе ереже, жай жақшаның ішінде оның аргументтері тізімі келтіріледі. Немесе күрделі мақсат goal, мақсат, одан кейін бітіру қойылады және тағы да мақсат жазылады. Пролог үлгілерді салыстыруға негізделген шығару механизмін қамтиды. Сұрауларға жауап таңдау арқылы ол фактілер және ережелер түрінде сақталған ақпаратталады. Пролог гипотезаның ақиқатын тексеруге тырысады. Ол үшін оның шын екендігі белгілі ақпаратты сұрайды. Әлем туралы прологтық білім бұл бағдарламада көрсетілген фактылар немесе ережелердің шектеулі жиынтығы. Мысалға туыстық қатынасты алайық келесі дегідей. Онда яғни Кэт пен Том Бобтың ата-анасы, Боб пен Мэри Эннің ата-анасы, Боб Пэттің әкесі, Пэт Джулидің анасы, Том Лиздің әкесі. Пәндік аймақтағы білім. Мұндағы нысандар арасындағы ата-ана қатынасы, яғни парент деп алатын болса, кім-кімдікі. Яғни келесідегідей фактілер біздер жаза аламыз: parent Кэт Пэт Боб, parent Том Боб, parent to Liz, parent Боб Энн, parent Боб Пэт, parent Мэри Энн және parent Пат Джули. Білімдер базасына сұраныстар, яғни былай біздер жазуымызға болады. Сұраныс жазатын болсақ, goal parent Боб Пат, яғни Боб Паттың ата-анасы ма? Әрине иә деген жауап келеді. Келесі сұранысымызға жоқ деген жауап береді, өйткені Боб Мэридің ата-анасы емес. Сұраныстағы айнымалы Лиз ата-анасы кім? Goal parent X Liz. Яғни Лиздің ата-анасы Том деп бізге пролог программа мәнін жауап береді. Кім-кімнің ата-анасы? Goal parent X Y. Бұл жерде яғни сәйкес келетін барлық жауаптарды бізге шығарып береді. Мысалы, Кэт Боптың ата-анасы, Том Боптың ата-анасы. Келесі сұраныс: Джулидің ата-анасы кім? Go parent Y Julie, parent X Y. Яғни мұнда бізге де сұранып отырған нәрсеміз, яғни Джулидің ата-анасы Пэт. Томның немересі кім? Томның немересі Джули болып табылады. Программа құрылымы келесідей: domains бөлімі, мұнда жаңа тип атауы, типтің белгілі тип беріледі. Және predicates бөлімі, яғни бұл бөлімде бізге қолданылатын
барлық предикаттардың сипаттаймыз, аргументтерін сипаттай өтеміз. Оның жаңдай типтер, қандай аргументтерін типтер. Клаусыз білімдер базасы, яғни манағы жазылған parents, Tom, Bob, parents, cat, Bob, осының барлық осы предикаттар осы жерде жазылады. Және goal, goal сұраныс, яғни бұл сұранысты программаға тікелей енгізуімізге болады. Немесе программаны орындауға жібергеннен кейін де goal-ды біздер сәйкесінше сұранысты енгізу арқылы нәтиже ала аламыз. Қорытынды. Пролог тілі логикалық бағдарламалау парадигмасының классикалық тілі, декларативті стильге негізделген. Прологтың авторы 1973 жылы тілдің бірінші нұсқасын жасаған Марсель университетінен Алан Калмарео. Пролог жасанды интеллектпен байланысты көптеген салаларда қолданылады. Прологтың көптеген түрлері бар. Олардың ең тиімділерінің бірі visual пролог нұсқасын, яғни PE оқытушы бағдарламасын біздер пайдаланатын боламыз. Және келесі слайдымызда әдебиеттер тізімі келтірілген. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі лекциям сонымен аяқталды.